органикалық емес түзілімдердің органикалыққа айналатыны туралы теорияны ұсынған кеңестік биолог александр иванович апарин бұл жерде жердегі тіршіліктің пайда болу туралы теориялар туралы айтылған жерде қашан тіршілік пайда болды шамамен үш жарым миллиард жыл бұрын деген сұраққа нақты бір жауап жоқ бұл бағытта бірнеше ғылыми теория бар ғарыштық теория жерге тіршілік ғарыштан басқа ғарыштық нысандардан мысалы астероидтардан келді деп болжайды келесі органикалық емес түзілімдердің органикалыққа айналатыны туралы теория алғаш рет бұл теорияны жиырмасыншы ғасырдың жиырмасыншы жылдарында кеңестік биолог александр иванович опарин ұсынып оған шартты түрде алғашқы сорпа теория первичного бульона деген атауын берді үшінші химиялық эволюция теориясы бұрынғы тіршіліктің сыртқы факторларымен мен өзін өзі ұйымдасқан механизмдер әсерімен қарапайым органикалық заттардың күрделі химиялық жүйеге айналуымен түсіндіреді жердегі тіршіліктің пайда болуы туралы өзге де көптеген ғылыми теориялар бар адамзаттың озық ақыл иелері осы маңызды мәселенің шешімін табу үшін тынбай ізденіс жасауда пруссияның философ королі екінші фридрих ең ағартушы басқарушы пруссияның королі екінші фридрих болды ол философ король деген атқа ие болған оның кезінде алғаш рет мерзімді басылымдар еркіндігі негіздеуге мүмкінді қалды. екінші фридрих өзін ғылым мен өнердің қолдаушы ретінде көрсетті ол корольдік операны берлин ғылым академиясын құрды берлинде тұңғыш көпшілік кітапханасын ашты таққа отыра салып барлық діндер тең және жақсы егер оны ұстанушылар адал адамдар болса деді ағартушылық монархтардың әрекеттері екі екіжақты сипатта болды олар ағартушылар болса да алайда деспоттар болып қалды он тоғызыншы ғасырдың соңғы ширегінде сиам тайланд үшін күрес жүргізді англия франция басқыншылар бұл елді бөлісіп алды батысын англия шығысын франция емденді. 11 бірінші ғасырда қолөнер мен сауда орталығы қалалар 11- ғасырға қарай ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігі артты мұның өзі қолөнердің ауыл шаруашылығынан бөлінуіне әкелді осы ғасырда қолөнер мен сауданың орталығына айналған қалалар пайда болды өркенет ұғымы түсінігінің бірі адамзаттың тарихи дамуының кезеңі өркениет ұғымы нақты бір түсінікті білдірмейді ол негізінен мәдениет ұғымының синонимі қандай да бір шектеулі аумақтағы локалды аймақтық мәдениеттің белгілі бір даму деңгейі адамзаттың тарихи дамуының кезеңі қандай да бір аймақтың немесе этностың даму деңгейі секілді мағыналарына ие өркениет сөзі азаматтық қалалық мемлекеттік деген сөзден шыққан антикалық уақытта да орта ғасырлар кезеңінде де өркениет жабайы төрекі деген сөзге қарама қарсы мағынада қолданылған англияда өнеркәсіп төңкерісінің алғы шарты ағылшын буржуазиялық революциясы өнеркәсіп төңкерісінің маңызды алғы шарты ағылшын буржуазиялық революциясы болды сонымен қатар англияның географиялық қолайлы орналасуын америка ашылғаннан кейін англия дүниежүзілік теңіз сауда жолдарының торабында болуын атауға болады дәл осы алғы шарттар англиядағы өнеркәсіптік төңкеріске әкелді англиядағы өнеркәсіп төңкерісі тоқыма өндірісінде мәшинелерді ойлап табудан басталды махатма гандидің 1924-28 жылдары құрған тоқымашылар қауымдастығы бағдарламасының атауы сындарлы 1924-28 жылдары махатма ганди өзі құрған бүкіл үнділік тоқымашылар қауымдастығы арқылы сындарлы бағдарламаны жүзеге асыруға ден қойды ол ұлттық маталар шығару шарасын бастады миллиондаған адам өз көшбасшыларына еліктеп осындай тоқыма матамен оранып жүруді әдетке айналдырды махатма гандидің саяси көзқарасының басты негізі күш қолданбай қарсыласу мохандас карамжат ганди үндістандағы ұлт азат қозғалыстың көшбасшысы оны махатма кең жүректі деп атаған үнді халқын қорғай отырып махатма ганди бір жылы билікке күш қолданбай қарсылық көрсету бағынбаушылық идеясы сатиаграха ақиқатта тұру немесе шындықтағы төзімділік ұсынды ол тәуелсіздік үшін күрестің күш қолданбаушылық тәсілі жөніндегі әлеуметтік саяси және діни ілімнің яғни сатьяграха аталған гандизмнің негізін қалады архитектурада модерн стиліндегі ең белгілі сәулет туындысы париждегі эйфель мұнарасы модерн стилі ар нуво он тоғызыншы ғасырдың соңы мен жиырмасыншы ғасырдың басындағы бірінші дүниежүзілік соғысқа дейін сәулет сәнді қолданбалы және театр өнеріндегі кең таралып қолданысқа енді модерннің айрықша ерекшелігі болып симметриядан тікелей желіден және бұрыштардан формалардың бір біріне өтуінен бедерлі өрнектерден көмескі бояулардан бас тарту жатады архитектуралық модернде бетон темір бетон металл орталық жылу жаңа технологияларға қызығушылық артты модерн стиліндегі ең белгілі сәулет туындысы болып париждегі эйфель мұнарасы саналады сондай ақ барокконың иілген жүйелері оюлы суреттері сонымен қатар готиканың витраж мозаика эмаль алтын көріністері сәндік ерекшеліктері де қатар қолданылды ішкі көріністер үшін иілген жүйелер ал безендіру үшін мозаика эмаль алтын көріністер пайдаланылды нуво бағытының өркендеуі қазіргі қолданбалы өнер мен дизайнның бастауы болды леонардо да винчидің джаконда картинасы орналасқан мұражай лувр лувр мұражайы дүние жүзіндегі аса ірі және ең танымал сүрет мұражайы мұражай париждің орталығында орналасқан лувр капетнингтер әулетінен бастап францияның сүрет және тарихи коллекциялары жинақтаудың ең көне мұражайлардың бірі феодалдар бірнеше сатыға бөлінді сол кезеңде жоғарғы сот және әскердің қолбасшысы міндетін атқарған лауазым король ең жоғарғы сатыда басты феодал король тұрды ол жоғарғы сот және әскердің қолбасшысы міндеттерін де атқарды келесі сатыда корольдің бағыншылары герцогтар мен графтар тұрды олардың қоласында астында жүздеген елді мекендер болды олардың билігінде үлкен әскер жасағы болды графтардан кейінгі сатыда олардың бағыныштылары барондар мен виконттар тұрды олар 20-30 елді мекенді басқарып сол шағын әскер бөлімін жасақтауға мүмкіндік алды барондар ұсақ феодалдардың рыцарлардың мырзасы еді ал рыцарлар әлі рыцар атағын ала қоймаған қатардағы жауынгерлердің мырзасы атанды мырзалардың бір біріне сатылы бағыныштылығы әр елде әртүрлі болды мысалы германияда феодалдық сатыдағылардың бәрі өздерін төменнен жоғары қарай корольге қар бағыныштымыз деп есептеді ал францияда менің бағыныштымның бағыныштысы маған бағынышты емес деген қағиданы ұстанды бірақ барлық елдердегі феодалдық сатыға ортақ тәртіптер де болды соғыс уақытында әр феодалдың қару жарағымен өз мырзасына барып сапқа тұруға міндетті болды шаруалар феодалдық сатыға кірмеді оған тек феодалдар ғана кірді шаруалардың міндеті феодалдарды азық түлік киім кешекпен қамтамасыз ету болды 1948 тоғыз жылы біріккен ұлттар ұйымы қабылдаған құжат адам құқықтарының жалпыға бірдей декларациясы халықаралық валюта қорының негізгі қызметі ақша айырбастау курстарын тұрақтандыру халықаралық валюта қоры бірке ұлттар ұйымының валюталық қаржылық мәселелері бойынша халықаралық валюта қоры 1945 жылы 27 жетінші желтоқсанда құрылды өз қызметін 1947 жылдың бірінші наурызында бастаған халықаралық валюта қорына бүгінде 189 мемлекет мүше бір мың жылдардан кейін атом қаруы ақш пен ксро арасындағы текетіресте маңызды рөл атқарып халықаралық қатынасын қалыптасуына ықпал еткен жүйе Биполярлық. бір мың жылы екі әлеуметтік жүйе капитализм мен социализмді конвергенциялау жуықтау теориясын алғаш жариялаған қалым. петерим сорокин екінші дүниежүзілік соғыстан капиталистік және социалистік екі әлеуметтік экономикалық жүйені конвергенциялау теориясы пайда болды теорияны алғаш рет бір мың тоғыз жүз жылы петерим сорокин жария етті оны джон гелбрейд уолт уитмен Ростов және өзге де ғалымдар қолдады теорияға сәйкес социалистік әлем уақыт өте келе либералды ал либералды әлем социалистік болады жүйелер бір біріне гуманистік әлемдік өркениет идеалдарын сақтау үшін жақындай түседі англияда алғаш бұл мәшинесін ойлап тауып оны жетілдірген джеймс уатт джеймс уатт бұл мәшинесін ойлап тауып оны жетілдірді өнеркәсіп орындарының өзендер қуатына тәуелділігі жойылды бұл фабрикалардың кеңінен ашылуына әкелді Бұл мәшинесі жұмыс істеуі үшін көмір қажет болды бұл көмір өндірісін дамытты еуропадағы сазгер романтиктердің туындыларын сәйкестендіріңіз фредерик шопен петер шуберт джузеппе верди риголетта мазурка аве мария бұл жерде а нұсқасы дұрыс болады фредерик шопен мазурка петер шуберт аве мария жузеппе верди риголетта индустриялы қоғамға өту үрдісі модернизация индустриялы қоғамға өту үрдісін модернизация деп атайды бұл қоғамға машине техникасына негізделген өнеркәсіп нарықтық экономиканың қалыптасуы шаруашылықтың белсенді түрлерінің таралуы қоғамның таптық құрылымның пайда болуы тән Етника аралық жанжалдардың әлеуметтік себептерін анықтаңыз жұмыссыздық өмір сүру теңсіздігі аралық жанжалдардың әлеуметтік себептері егер қоғам әлеуметтік экономикалық дағдарыста болса онда әлеуметтік саяси қайшылықтар мен даулар этносаралық жанжалдар қалыптаса бастайды әлеуметтік мұқтаждық мәселелері өмір сүру теңсіздігі жұмыссыздық жақсы жұмыстарға орналасудағы түрлі кедергілер этникалық сипат алады жиырмасыншы ғасырдың екінші жартысында кеңестік үлгі бойынша директивті 5 жылдық жоспарды енгізген ел қытай 21. бір жағдаяттық тапсырма реформация Латының қайта құру жаңарту деген сөзінен шыққан христиан дінінің үшінші үлкен бағыты протестанттықты дүниеге алып келді реформациялық қозғалыс 16-шы ғасырдағы еуропаның қоғамдық өміріндегі ірі оқиға сондықтан еуропа елдерінің мәдени тарихи дамуындағы басты кезең реформация дәуірі саналады реформация алғаш европада германияда басталды германияда басталуының өзіндік себептері де бар болатын ұлы географиялық ашулардан кейін жерорта теңізінің маңызы төмендеп осыған байланысты германияда экономикалық құлдырау басталды германияда жергілікті билеушілер дербестікке ұмтылып елдің бытыраңқылығы күшейді католик шіркеуі орасан билікке ие болды табыстың көп бөлігін иеленіп отырды осының бәрі шіркеу озбырлығына қарсы халық наразылығын тудырды шіркеу озбырлығына қарсы қозғалысты дін саласының білімдары мартин лютер басқарды мартин лютер 1520-шылы папа зорлығына қарсы күресті бүкіл неміс ұлтының ісі деп жариялады лютер әділеттілікке тек үгіт насихат арқылы түсіндіру арқылы жету керек деп есептеді мартин лютердің пікіріне дін уағызшысы томас мюнсер қарсы болды оны қолдайтындарды басқаша шоқынушылар деп атады томас мюнсер көп ұзамай өкімет қолына түсіп өлім жазасына кесілді шаруалар көтерілісі жеңілгеннен кейін 1530 мың бес жүз аусбургтік дін ұстану деген құжат қабылданды германияны шарпыған реформация басқа елдерге де күшті қарқынмен тарады христиан дінінің үшінші үлкен бағыты протестанттық протестантизм латынша қарсылық келіспеушілік деген мағынаны Мән мәтін бойынша германияда реформациялық қозғалыс басталды он алтыншы ғасырда мән мәтінде берілген томас мюнсерді қолдаған көтерілісшілер баптистер яғни басқаша шоқынушылар деп аталды бір мың бес жүз отызыншы жылы қабылданған аусбургтік дін ұстану құжаты бойынша шіркеудің басшысы жергілікті князь деп есептелді дәйектерді сәйкестендіріңіз мартин лютер томас мюнсер жан кальвин құдай адамдардың тағдырын алдын ала белгілеп қояды барлық адамдарды таңдаулылар және шеттетілгендер деп екіге бөлді адамдардың өзінен тыс олардың өмірдегі тіршілігінен басқа ешқандай өмір жоқ адамдар күнәдан шіркеу қаулыларының папа үкімдерінің күшімен құтылмайды күнәдан құтылудың басты жолы киелі кітапты оқу оған толық сену бұл жерде а нұсқасы дұрыс мартин лютер адамдар күнәдан шіркеу қаулыларының папа үкімдерінің күшімен құтылмайды күнәдан құтылудың басты жолы киелі кітапты оқу оған толық сену деп айтты томас мюнсер адамдардың өзінен тыс олардың өмірдегі тіршілігінен басқа ешқандай өмір жоқ жан кальвин құдай адамдардың тағдырын алдын ала белгілеп қояды барлық адамдарды таңдаулылар және шеттетілгендер деп екіге бөлді орта ғасырда ондаған мың тұрғыны бар батыс еуропаның қалалары лондон париж қазіргі заманғы қалалармен салыстырғанда орта ғасырлық қалалардағы халық саны онша көп болған жоқ әдетте ол 5-6 мың адамнан аспады батыс еуропаның тек лондон немесе париж сияқты бірен саран қалаларында ғана ондаған мың тұрғын халық болды 18 сегізінші ғасырда индустриалды өркениеттің бастауы қалыптасқан елдер англия он жетінші ғасырда англияда король құзыретін заң қаржы әскери және сот салаларында шектеген органдар парламент апле корпорациясының өнімдері айфон айпад 20 ғасырдың соңы мен 21 ғасырдың бас кезінде ақпараттық технологиялар саласында үлкен өзгерістер болды Apple корпорациясының негізін қалаушылардың бірі стив джобс айти технологиялар дәуірінің бастаушысы ретінде бүкіл жүзіне танылды ғалымдардың электроника саласындағы жетістіктері бұқаралық коммуникация құралдарының қарқынды дамуынан электронды есептеу техникасының атап айтқанда дербес компьютерлердің кең таралуынан жаһандық ақпараттық желілерді жасаудан заманауи жиынтық технологиялармен мен басқа да техникалық инновацияларды әзірлеуден көрініс тапты ден сиопиннің реформасының мәні қытай экономикасын нарыққа бейімдеді отбасылық шаруашылық енгізілді ұлттық қауіпсіздікті күшейту бір мың жеті жүз елу бір бір мың жеті жүз жылдары жарық көрген энциклопедия немесе түсіндірме сөздік бағытталған салалары өнер кәсіп ғалым 1751-1780 жылдары энциклопедия немесе ғылымның өнердің және кәсіптің түсіндірме сөздігі шығып тұрды энциклопедияның редакторлары асара француз философы дени дидро мен атақты математик жан лерон д аламбер болды энциклопедия сол кездегі ең алдыңғы сындарлы білімдердің жинағы еді энциклопедия қызметкерлерінің ішінде ірі ғалымдар сол кездегі француз ғылымының ойшылдары болатын оларды энциклопедистер деп атай бастады энциклопедистер феодалдық абсолюттік мемлекет жүйесіне және католиктік шіркеуге қарсы шықты олар жаңа буржуазиялық мемлекет пен буржуазиялық идеологияның негізгі қағидаларын жасады энциклопедистер қуғын сүргінге ұшырап отырды 15ші людовик корольдің бұйрығы бойынша оның алғашқы екі томы өртелді одан кейін энциклопедияға тыйым салынды ежелгі заманда халықаралық саудадағы керуен жолдары ұлы жібек жолы ежелгі және орта ғасырлардағы өркениеттерде сауда экономикалық өзара әрекеттестігінің үлгілі көрсеткіші ұлы жібек жолы болды бұл біздің заманымыздан бұрынғы екінші ғасырмен біздің заманымыздың он алтыншы ғасырда қытай мен алдыңғы азияны сегіз тоғызыншы ғасырларда балтық жағалауларын байланыстырған сауда керуен жолдарының жалпы атауы жолдың ұзындығы жеті мың шақырымнан асқан еуропаға ұлы жібек жолымен асыл бұйымдардың сан алуан түрі жетті қытай экспортының ең басты тауары жібекпен қоса қолөнер бұйымдары фарфор ыдыстар дәмдеуіштер кілемдер дамаск болатынан соғылған қарулар болды керісінше еуропадан араб елдеріне бағалы терілер бидай және кәріптас янтар тасымалданды 13-14 ші қасырлардағы батыс еуропада құрылған сословиелік өкілетті органдар францияның бас штаты испания кортесі англия парламентібір мың сегіз жүз жетпіс бірінші жылы қаңтарда версаль сарайында қабылданған шешімдер герман империясы құрылды құрылтай рейхстаг шақырылды вильгельм гогенсоллерн император болды ауыл шаруашылығында ғылыми техникалық революция жетістіктерінің қолдану нәтижесінде аграрлық өндірісте пайда болған жаңа құбылыс жасыл революция ауыл шаруашылығында ғылыми техникалық революция жетістіктерін пайдалану аграрлық өндіріс сипатындағы терең өзгерістерге әкелді бұл феномен жасыл революция атауына ие болды ол өнім жоғары дәнді дақылдарды пайдалану мен тыңайтқыштар қолдану негізінде агротехниканың озық әдістерін енгізумен түсіндіріледі қарқынды дамыған молекулалық биология дәнді дақылдардың тағам өнімдері жетіспеушілігінің орнын толтырудың жаңа мүмкіндіктері мен жолдарын ашатын сұрыптарын жасауға мүмкіндік берді химия ғылымының табыстары алдын ала берілетін қасиеттері бар жаңа азық түліктер өндірісінің дамуына үлес қосты жасыл революция дәнді дақылдардың өнімді сұрыптарын шығарудағы халықаралық ынтымақтастықтың жаңа агротехникалық технологиялардың пайда болуы мен енгізілуінің нәтижесі болып табылды бұл дәнді дақылдар өнімділігін шұғыл арттыруға мүмкіндік берді